5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынында 4000 жылдық тарихы бар 9 құмалақ ойыны өтті. Төрткіл дүниеге таралып, ауқым артқан бәсекедегі қатысушылармен әріптесім Байтырсын Жұмабай әңгімелесті. Қайырлы күн, біріншіден өзіңізді көргенімізге қуаныштымыз. Білімше, қазіргі таңда осы ұлттық ойынымызды Монғолияда дамытып жүрген жандардың бірі екенсіз. Мінекей дүбірлі додада өзіңізбен бірге кездесіп қалдық. Енді бірінші кезекте осы Монғолиядағы ұлттық ойынымыз қалай дамып жатыр? Жастардың қызығушылығы қалай болып жатыр? Байөлгей аймағы тек қазақ бір аймақ болады. Онда 190 мың қазақ тұрады. Сол спорт білім басқармасы 9 ойын 2 сағат үйірме ретінде барлық 46 мектепке 2 сағат ретінде үйірме ретінде кіргізген. Қазір 9 дамуына сол өте үлкен үлесін қосқан. Және де одан бері аймақтық кітапхана бар, Ақтан Бабил атындағы. Сода бір 9 клубымыз бар. Және де осы жуықта арнайы біздің президентіміз Нұрбек Жырғауылы осы Монғолияда отыратын Қазақстан елшілігі арқылы соның бір бөлмесін алып, арнайы 9 домбыра және де қазақ тілін үйрету курстарын шарт қойып асты. Айта кетейік, арнамыздың түсірілім тобы дүниежүзілік көшпенділер ойынынан қызықты сәттермен бөлісіп хабар таратуда.